Алматы облысында туристер саны рекордтық көрсеткішке жетті. Осы жылдың алғашқы 10 айында өңірге 1 миллион 600 мың қонақ келген. Бұл өткен жылдың осы кезеңмен салыстырғанда 31% артық. Осылайша Қазақстан шетелдік саяхатшылар үшін танымал бағытқа айналып келе жатыр дейді туризм саласына жауаптылар. Е-қонақ жүйесінің мәліметінше 2024 жылдың 10 айында өңірге 111 мыңнан аса шетелдік аяқ басқан. Бұл 2023 жылғы көрсеткіштен 73% жоғары. Мамандар мұндай өсімді елдің табиғи байлығымен, мәдени мұрасына деген қызығушылықтың артуымен байланыстырады. Соның ішінде ұлттық парктер аумағындағы тұмса табиғат саяхатшыларды өзіне ерекше баурап отыр. Іле Алатау 790 мың халық келген, және де Көлсай көлдері 363 мың халқымыз, және де Шарын ұлттық паркіміз 120 мың халық келген. Оны алдыңғы жылмен есептеп көрсек, екі есеге өсіп отыр туристтар саны.